Шымкентте туроператорлар мен гидтер үздік шахматшылар мен ойын көрсетті. Турнирде еліміздің 7 дүркін чемпионы Гүлісхан Нақпаева бір мезетте 12 қарсыласпен бақсынады. Мұндағы мақсат – мегаполиске зияткерлік ойынды жақсы көретін туристер тарту дейді ұйымдастырушылар. Бір өзі 12 адамға қарсы тұрды. Халықаралық гроссмейстер және Қазақстанның 7 дүркін чемпионы Гүлісхан Нақпаева бір үстелді екіншісіне ауыстырып, қарсыластарымен шахмат ойнап тамаша шеберлігін көрсетті. Теңдесіз ойын бұл жолы туристер үшін ұйымдастырылды деуге болады. Енді ол дәстүрге айналуы мүмкін. Бізде Қазақстандағы шахмат астанасы өкінішке орай жоқ екен. Біз сол бейресми статусты өткен жылы активно жұмыс жасап, Шымкент Қазақстанның шахмат астанасы деген атауды алдық. Ол әрине ол бүкіл шахмат федерациясының президентінен арнайы письмо келген бізге. Біз осы статусты біз ары қарай жұмысты жандандырайық деп те осы іс-шараны жалғастырып ұйымдастырып мақсаты сол. Осы статусты ұстап қалайық. Бүгінде Шымқалада шахмат ойыны мектеп бағдарламасына да енгізілген. Ол балалардың ақыл ойын дамытуға мүмкіндік береді. Маған әкем үйретті шахматты, бұл қызық ойын деп. Сондықтан әкем мені бірінші осы курсқа берді. Адамның логикасын, дамуын және де ойлануын жақсартады бұл ойын. Шахардағы орталық саябақта шахмат фигурасы орнатылған. Оның биіктігі 3 метрді құрайды. Осы жерде әуесқойлар мен гроссмейстерлер жиналады. Көптеген шахматшылар, көптеген жанкүйерлер келетін болса, біздің Шымкент шаһарына, әрине бұл жерде сыртқы және ішкі туризмді біз дамыта аламыз. Сондықтан да бұл жерде бірлесіп отырған жұмыстар өте іскерлі болады, және де қоғамға пайдалы. Бұл жолы Гүлісхан Нақпаева Шымкент туризмінің өкілдерін оңайлықпен жеңді. Тек бір ойын тең аяқталды. Ал ерекше байқауды көрермендер 3,5 сағатқа жуық тамашалады. Самат Қайырденұлы, Катерина Попкова, Самат Нағашбекұлы, Шымкент, Хабар 24.